Батыс Қазақстан облысында жайық жағалауындағы 84 елді мекенге қауіп төніп тұр. Қазір өңірдегі су деңгейі тағы 13 сантиметрге көтерілген. Өңірде төтенше жағдай жарияланғалы саяжайлардағы 2000-ға жуық үй су астында қалған. Қазір әріптесі Мерей Қанапия сол су басқан саяжайлардың бірінен тікелей эфирге қосылуға дайын. Мерей, армысыз, өңірде қазіргі жағдай қалай, қанша адам эвакуацияланды? Қайырлы күн, студия. Қазір қала маңындағы Нұрлы жол ауылындамыз. Мұнда мүлгіген тыныштық, себебі адамдар толыққанды эвакуацияланған, ал 90 үй су астында қалыпты. Енді сіздерге байқалмауы мүмкін, арғарта қайықсыз жүруге болмайды. Себебі ар жақта 1 метрден асатын, тереңдігі 1 метрден асатын су деңгейі бар. Қазір менің жадымда осы ауылдың тұрғыны Салама Ильяс Имашев тұр. Қазір сіздерге жағдайдың қалай болғанын айтып беруге дайын. Қайырлы күн, Ильяс, жалпы қалай болды осы жағдай? Мен осы Нұрлы жол ауылында 2 жылдан бері тұрамын. Осы жақта жер алып, үй салып, апрельдің 8-і, 9-ына қарай, өзі жайық өзенінен қарай өзі мына мостын астынға су жылжып бастады. Сол уақытта бізге мына Орал қаласының төтенше жағдайлар басқармасымен және де Орал қаласының учаскелік полицейлерге бізге хабарлама беріп, жыламырақ үйлеріңді босатыңыздар. Сол уақыттан бастап жайлап ауылдың осы 100 шақты адамдар жайлап шыға бастады. Онда да бірақ барлық заттарын алып ешкім үлгерген жоқ. Ну, документтерін, керек жақтарын бәрін алып шығып үлгерді бәрі. Әзіргі сәтте өзіміз осы ауылда ауыл адамдары және де мына ЧС адамдарымен, сотрудниктермен бірге осы ауылдың ұрлық ештеңе болмау үшін бірігіп, бәріміз бірлесіп осы ауылды күзетіп жатырмыз осы сәттен бастап. Қазір қай жақта тұрмасыз өзіңіз? Әзірге мен қалада тұрватын, сол қазір эвакуационный пунктте тұрватын әзірше. Енді бәрі өз жерге бәрі сия бермейді. Ана жерде өзі бала шағасымен барғандар бар, көп балалар, ата аналар бар. Сондықтан ол жер өзі қиындау болып жатыр. Бірақ әзірше енді үкімет президентіміз бізді осы Нұрлы жол ауылын ескертіп далада қалдырмайды деп ойлаймын, елбасымыз. Жақсы, рахмет сұхбатыңызға. Әрмен қарай жалғастырамыз. Жалпы облыста осыған дейін 13 мыңнан астам адам қауіпсіз аймақтарға көшірілген, оның 6 мыңға жуығы бала. Сондай ақ еліміздің түкпір-түкпірінен құтқарушылар мен техникалар осында ағылып келіп жатыр. Соның бір бөлігі бүгін Алматы, Ақтөбе, Қостанай, Қызылорда және Түркістан облыстарынан келді. Қазір Алматыдан келген құтқарушы Нұрқанат Дәулетбек қазір қасында тұр, бізге сұхбат беруге дайын. Қайырлы күн, Нұрқанат. Сіздер енді осыған дейін бірінші Ақтөбеде болыпсыздар, иә? Оралға қанша күн болды келгендеріңізге? Сол туралы толығырақ. Иә, ассалаумағалейкум. Біз қазір Орал қаласындамыз. Біз Алматыдан келдік. 20 жаңағы МЧС-тің балалары, республикалық жедел құтқару жасағы. Біз енді ең бірінші Алматыдан Ақтөбе бардық. Ақтөбеден ары қарай жаңағы ауылды су басып жатқан жерлерге тікұшақпен барып адамдарды где-то бір 200 адамды құтқардық. Содан бері қарай бізге бұйрық келді Орал қаласына келіңдердік. Біз уже Орал қаласында біз это 10-13 күндей болды осы жерде жүргенімізге. Енді мына жақта жаңағы ауыл жақта тереңдігі жаңағы 5 метрден асатын жаңағы сайлар бар екен, иә? Иә, бізде мына жақта біз адамдарды қазір ары бері біреулер келеді жаңағы құжаттарымыз бар еді, ана заттарымыз бар еді, мына заттарымыз кішкентай балалардың киімдері бар еді деп сөйтіп айтып жатыр. Адамдардың жаңағы көңілдеріне қарап заттарын алып беріп тасып беріп біз қазір көмектесіп жатырмыз. Жаңағы құнды заттарын алып беріп жатырмыз. Адамдар қандай ұсыныс тастайды бізге, сол ешқандай мүлтікпей адамдарға көмектесуімізді, қолдан келгенше көмегімізді аямай істеп беріп жатырмыз. Жақсы, сұхбатыңызға рахмет. Жайықтағы су деңгейі қазір 768 сантиметр. Мамандардың айтуынша өзен суының жоғары деңгейі 19 сәуірде болады деп күтілуде. Айта кетейік, облыста авариялық құтқару жұмыстарына еріктілер мен күштік құрылымдардың барлығын қосқанда 6 мыңға жуық адам, 683 техника жұмылдырылған. Студия, әзірге менде бар ақпар осы, сөз өзіңізде. Мерей, ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейін, Батыс Қазақстан облысындағы ахуалды баяндаған әріптесім Мерей Қанапия болатын.